Шамалғандағы жан түршігерлік оқиғадан зардап шеккен қос балапанның жағдайы жақсарып келеді. Десе де миына айтарлықтай зақым келген 5 жастағы інжу әлі күнге дейін өздігінен жүре алмайды. Отандық дәрігерлер қолдан келгенді жақсағанымен одан әріге дәрменсіз. Онсыз да пәтер жалдап тұрып жатқан отбасының бар ауыртпалығы отағасы Бағлан Мұхтарұлына түсіп отыр. Апат болған күннен бастап жолдасы мен қыздарының қасынан бір елі ажырамай олардың күтімімен өзі айналысып келеді. Балалардың ендігі жағдайы қалай болмақ? Пойыз соққан автобус паркінің өкілдері неге зардап шеккендердің хәлін сұрап ат ізін салмаған? Кезінде елді шулатқан оқиғаның ізімен жапа шеккен отбасының қал жағдайын сұрап барған тілшіміз Қуан Нұрақын тарқатсын. Сол күнгі оқиғаны Елмира мен оның жолдасы Бағланың есіне алғысы жоқ. Ең бастысы төрт көзі түгел аман қалғандарына шүкіршілік етеді. Отағасының айтуынша еліміздің ақхалаттылары қолдан келер көмекті аянып қалмаған. Аяродың басына операция жасалғанымен інжудің жағдайы ата-ананы әлі де алаңдатып отыр. Дескеден шыққан кезде бізге врач айтты, бұл осындай бір тырнақтың басындай ма, екі тырнақтың басындай ма, бір миға зақым тиген. Сол мидың жан жағындағы нелер сол мидың функциясын алып кетсе жақсы болып кетеді. Алып кетпесе ол даже бір алланың қолында бәрі деді. Ол алып кетуі де мүмкін, ақырындап, бірақ енді емдету керек. Әзірге аяруды дәрігерлер шулы жерде көп болуға және ашуландыруға болмайды депті. Ал інжуге қандай да бір ота жасаудан ақ халаттылар басындақ бас тартқан. Емханадан шыққанда қозғалыс жатқан бүлдіршіннің бүгінде аяқ қолы біртіндеп икемге келген, аздап сөйлей бастапты. Себебі миына айтарлықтай зақым келген ол өздігінен жүре алмайды. Сондықтан ата-ана баласының болашағын алаңдап, қол жетсе шетелдік дәрігерлерге көрсетсек деп отыр. Біз жақта да жоқ емес, жақсы врачтар бар, бірақ та сонда да Кореяда көп мүмкіндік бар дейді ғой, сондықтан да сол Кореяға барып інжудайымызды көрсетсек па деп едік. Үлкен қызды да көрсетсек артық болмас деп едік. Апаттан зардап шеккен жолдасы мен екі қызының күтімі отағасының мойнында. Туған туысқандары, әріптестері әлі күнге дейін қалдарын сұрап, қаржылай көмектесіп тұрады екен. Тек апаттың болуына себепкер болған автобус паркінің өкілдері ғана ат ізін салып үйге келіп, жағдайларын сұрауға жарамапты. Ешқайсы келмеді, енді больницада жатқан кезде әйеліме барып кетті дейді, ол ауырып жатқан адам өзі как раз операциядан шыққан кезде барған ғой деймін, сондай бірден кезі бар, мен өзім больницада болдым, а былай әлі ешкім келген жоқ, звондаған жоқ. Мән жайды анықтау үшін бізде автобус паркіне ат басын бұрдық, алайда жұмыс орнында басшыларының ешқайсысы болмай шықты. Елмира Жәнібекова емханадан шыққанда осы мәселемен барған едік. Ол кезде парк басшы жәбірленушілердің жағдайын білуге 2-3 күнде барып қайтамыз деген еді. Ал бүгінгі жауабы былай болды. Енді ол кісіге айтып отыр ғой, соттың шешімін күтеміз ғой бәріміз. Біз енді барғанда ол кісіге не деп барамыз қазір? Кінәлі адам сияқты болып бармаймыз ғой, солай ғой. Сот енді басталды ғой, 28-23 күні басталды сот. Енді мына 4-5 февральға қарай перенесілді соттар. Сағыша созып соттың шешімін күтіп отырған парк өкілдері кінәлі немесе кінәсіздігі анықталғаннан кейін ғана хәл сұрамақ. Ал сынаққа мойымай келе жатқан ата-ананың бар арманы қос балапанына ем іздеп, тезірек жазылып кетуін тілеп отыр. Апат болған жерде қазір жаяу жүргіншілер өткелі салынып жатыр. Былтырғы жылдың қараша айында басталған құрылыс осы жылдың мамыр айында пайдалануға берілмек. Қуан Нұрақын, Қобылан Әлдейбеков, Алматы телеарнасы.